қаламызда 8 жастағы қыз баланы КамАЗ маркалы жүк көлігі қағып кетті. Бұл осы аптада орын алған 4-ші жол көлігі оқиғасы. Жан түршігерлік жағдай Қарағанды Теміртау тас жолы бойындағы 15-ші магистральде болған. Бүлдіршін оқиға болған жерде тіл тартпастан қаза болды. Қыз бала қарсы бетке жаяу жүргінші жолағы жоқ жерден велосипедпен өтпекші болған. Алайда жүйткіген жүк көлігі баланы көрмей велосипедімен қоса басып кеткен. Айта кетейік, бұл соңғы 3-4 күнде адам өліміне алып келген 4-ші жол көлік оқиғасы. Қарағанды Теміртау тас жолында болған жол көлік оқиғасы бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 3-тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде.